Қайырлы күн, достар! Мына жылыжай өз қолымызбен жасадық, ешқандай артық шығын жоқ. Барлықтарыңызда қолдарыңыздан келеді деп ойлаймын. 11-де 8 ені бір мөлшермен 100 мың теңге көлеміндегі қаражатпен мынау алдыңғы жағында 4 діңгек негізгі шпалдан, төбесінде салафаны, ені 12 метр. Мына ортасындағы діңгектерін ауылдағы кәдімгі ағаштардан кесіп-кесіп жасадық. Көріп отқандарыңыздай, ешқандай қиын ештеңке жоқ. Осылай жасауға болады. Ендігі кезекте жерге пленкасын жатқызып егу қалды. Барлықтарыңызға осындай қосымша кіріс ретінде, кіріс көз ретінде жылыжай салып алуға ұсыныс жасар едім. Сұрақтарыңыз болса, қалдырсаңыздар болады.